2016 жылдың аяғына дейін жылжымайтын мүлік қорының бағыты бойынша қосымша 600 мың шаршы метрден астам тұрғын үйлер ел игілігіне берілмек. Бұл жөнде бүгін орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингінде мәлім болды. Жылжымайтын мүлік қоры тұрғын үйлерді жекеменшік компаниялармен бірлесіп салады. Бұл ретте жеке компаниялардың ең аз үлесі 20% болғандықтан тұрғын үй құрылысына жекеменшік инвестициялар тартылмақ. Бүгінде жылжымайтын мүлік қоры құрылыс құрылымдарымен Астана, Алматы, Ақтөбе және Тараз қалаларында осы саладағы жобалар бойынша қаржыландыру шарттарын жасасты. Бұл ғимараттардың жалпы ауданы 410 мың шаршы метрді құрайды. Оның ішінде жылжымайтын мүлік қорының тұрғын үйлері 316 мың шаршы метрге жуық. Құрылыс аяқталып, нысандар пайдалануға берілген соң, үй жайлар жобадағы қатысу үлесіне қарай бөлінеді. Ал халықтың пәтерді жалдау немесе сатып алу өтінімдері интернет арқылы қабылданады. Бүгінде Самұрық-Қазына жылжымайтын мүлік қорының сайтында 12 мыңнан астам адам тіркеуде тұр. Жылжымайтын мүлік қоры мемлекеттік бағдарламаларды уақытылы жүзеге асырып, халық сенімін арттыруға барлық мүмкіндік жасаймыз деп отыр. Сонымен қатар елдегі тұрғын үй құрылыс сапасын халықаралық деңгейге шығаруды көздеп отыр. Яғни алдыңғы жылдары Астанада экологиялық таза тұрғын үйлер қалашығын салу жоспарланып жатыр. И каждое наше здание будет иметь. Әр ғимараттың экологиялық төлқұжаты болады. Бұл біздің қаланың ажарын ашатын жаңа нысанға айналады. Экспо қарсаңында бұл сәулетті үйлерді көріп көзайым боласыздар. Жаңа технологиямен салынған құрылыс ешқашан арзан болмасы анық. Біз қалайда жаңа заманауи экологиялық технологиялармен салынған құрылысқа бет бұруымыз керек. Менің ойымша, уақыт өте келе олардың да бағасы қолжетімді болады.